Сонау қыркүйек айынан осы конкурсты біз мынау Назарбаев интеллектуалдық зияткерлік мектебімен бірге осы бастаманы қолға алдық. Өйткені біз енді бір-бірімізге өте жақын мекеме болғаннан кейін білімнің үлкен үздік бұлағының осы бүгінгі шеңберіне жеткен осы Назарбаев зияткерлік мектебілерінен бірге осыны үлкен осы проектіні бастадық. Неге бастадық? Өйткені өздеріңіз білесіздер, бүгінгі біздің президентіміз, тұңғыш президентіміз, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 50-ден астам бүгінгі кітаптары бар. Ол кітаптардың ішінде осы біздің еліміздің, осы мемлекетіміздің құрылғанынан бастап бүгінгі дейін оның ішінде үлкен құжаттарымыздың бірінен бірі ол үлкен стратегиялық даму Қазақстанның. Оның барлығы бүгін үлкен еліміздің құндылық заттары деп айтуға болады. Сондықтан бүгінгі күні осыған біз үлкен бір мән беріп отырмыз. Оны ең бірінші осы мынау Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімдерінің арасында осы конкурсты республикалық байқадық. Балалардың білімін әрі қарай толықтыру үшін, осы елдің әрі қарай дамуы үшін үлкен септігін білдіреді деп мен ойлаймын. Сондықтан бүгінгі осы байқауымызға қатысып, бірнеше кезеңмен оны іріктетіп отырдық. Жаңа айтып отырмыз ғой, міне 49 мұғалім қатысып отыр екен деп, бүгін міне финалға келген кезде 10 мұғалім бүгін үлкен өздерінің жобаларын әкеліп, бүгін мына елдің сіздердің алдарыңызда соның барлығын қорғап көрсетеді дегендей жағдайда отыр. Осы бүгінгі байқауымыз құтты болсын. Назарбаев зияткерлік мектептердің ұстаздары қатыссын деген ұсынысты біз өте үлкен қуанышпен қарсы алдық. Неге? Себебі жалпы мына педагогтардың кәсіби шеберлігін дамыту ол жан-жақты мәселе. Ол тек қана оқытумен ғана шектелмейді. Осындай конкурстарға қатысып, осы конкурстар арқылы өзінің кәсіптік шеберлігін жоғарылатады. Бұл жерде мен үш нәрсеге тоқталғым келеді. Ең бірінші мәселе біздің елбасымыз, біздің президентіміз қашанда әлемді өзгертетін идеяларды айтып келе жатыр. Яғни қай уақытта болмасын біздің елбасымыз, тұңғыш президентіміз әлемді жасампаздыққа шақыратын, жақсылыққа шақыратын, жақсы өзгеріске шақыратын, дамуға шақыратын идеяларды айтып келе жатыр. Осы тұлғадан ұстаз деген кім? Ұстаз деген ең бірінші өзін дамытуға бағытталған тұлға, әр уақытта ізденісте болатын тұлға. Екінші ұстаз деген кім? Ұстаз деген баланы дамытуға бағытталған тұлға. Бар өзінің тәжірибесін, жиған түйгенін балаға беріп, баланың бойына дамытатын тұлға. Үшіншіден ұстаз деген кім? Ұстаз деген ол қоғамды дамытуға бағытталған, қоғамда белсенді орын алатын тұлға. Міне осы жағынан елбасымыздың идеяларын жастарға тарату арқылы, жастарымыздың бойында патриоттық сезім қалыптастыру жағынан біздің ұстаздарымыз ең бірінші орында болу керек деп есептейміз. Міне сондықтан да сіздерге бесеке осындай конкурсқа біздің ұстаздарымыз шақырғандарыңыз үшін үлкен алғыс айтқымыз келеді. Себебі бұл байқау біз үшін тек қана байқау ғана емес, бұл біз үшін оқу, үйрену. Мына осы конкурсқа дайындалғанда біздің ұстаздарымыз елбасының 30-дан артық еңбектерін оқыды. Солардың барлығын қарап шықты. Яғни бұл деген не? Ол өзі ғана біліп болмайды, ертең осыны әріптесіне айтады, ертең осыны балаға айтады, ертең осыны ата-анаға айтады. Міне сондықтан да бүгін үлкен ұран емес, кішкентай ғана ісімізбен алға жылжитын дүние жасауға тырысуымыз керек. Міне осындай кішкентай дүниеміз осы конкурсқа қатысу болып отыр. Құрметті қонақтар, бүгінгі байқаудың орны мен үшін ерекше келеді. Сіздермен кездесуді үлкен бақыт, қуаныш деп ойлаймын. Сондықтан мына келе жатқан үлкен мерекеміз, ең маңызды мерекеміз құтты болсын. Әрқашанда осы педагогиялық мамандықты дайындаған адамдардың жүрегі де көңілі де ерекше болады ғой. Сондықтан сіздерге творчестволық еңбектерін береді. Осындай мен бүгін жақсы сабақтарыңызды, ойларыңызды барлығын көріп қуана отырмыз. Назарбаев зияткерлік мектепте жұмыс істеу, ол да бір үлкен бақыт деп ойлаймын. Сондықтан елбасының ең үлкен жобасы Астана, екінші жобасы Назарбаев зияткерлік мектептер, соның барлығын орындап жатсыздар.
одан үлкен бақыт жоқ деп ойлаймын. Бақыттарыңыз, қуаныштарыңыз мол болсын. Бірінші орын алған үшін осы сахнаға Тоқаев отырғызып шақырыңыз. Мынау алғыс хатты құрметті